Соңғы жылдары тапсырыстар болмай, жұмысы туралап қалған екібастұздық бірнеше кәсіпорын теміржолға қажет өнімдерді шығаруға қайта кірісті. Тіпті кейбір компаниялар бұрын-соңды болмаған өнім түрлерінің өндірісін қолға алуды жоспарлап отыр. Екібастұздағы РВС Вилсет кәсіпорнының өндірістік қуаттылығы жылына 2000 қос доңғалақ пен 42000 теміржол білігін шығаруға жетеді. Бүгінде теміржол доңғалақтарына сұраныс артқан, өнім шетелдік нарықта бәсекелестік танытады. Кәсіпорынға инновациялық өзгеріс келді. Барлық жұмыстар автоматты түрде жүргізіледі. Роботтарды операторлар компьютер арқылы басқарады. Өндірісте еуропалық құрал жабдықтар, Чехия елінен әкелінген қондырғылар іске қосылған. Технология у нас одна из самых современных в мире. Әлемдегі ең озық технологиялар пайдаланылады. Таңдау кезінде өзге кәсіпорындарда технологиялар қайталанмауға тырыстық. Бұл туралы айтуға қорықпаймын. Бүгінде біздің кәсіпорын технология бойынша өндірісте көшбасшылардың бірі. У нас, я не побоюсь этого сказать, предприятие одно из по технологии лидеров мирового производства. Өткен жылы өнім Ресей еліне жөнелтілген. Биыл Қазақстан мен Өзбекстанды қамтамасыз етіп отыр. Өндіріс басшысының сөзінше қазір зауыттың жүктемесі 80%-ды құрайды. Шамамен 180-ге жуық адам жұмысқа тартылған. Әлі де кадр тапшылығы бар. Бағыттамалы бұрмаларға арналған керілген білек шығаратын РВС «Конкрет» жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысы былтыр тұралап қалғанда. Есесіне осы жылы Қазақстан теміржолы акционерлік қоғамынан тапсырыс алып өндіріс қайта іске қосылды. Қазір біз тек қана Қазақстанды қамтып отырмыз. Қазақстанның бүкіл батыстан шығысқа, оңтүстік пен солтүстікке барлық станцияларда біздің өнімдер жатыр. Бірақ одан басқа біз Әзірбайжанға шығардық. Әзірбайжанда да біздің өнімдер бар, Ресейде де біздің өнімдер бар. Алдағы уақытта жоспар қай жақтан қандай бізге тапсырыс түседі, соған байланысты біз істеуге дайынбыз. 240 адамдай жұмыс істейді бізде, 240 адамдай, бірақ әлі штатымыз толық емес. Тек қана енді шыпалы шығаруға ниеттеніп атқаннан кейін бізге әлі адамдар жинап атырмыз. Компания жылына 300 мың шыпалы шығаруға ниетті. Ол үшін кәсіпорында Италиядан алынған жаңа автоматтандырылған желі жұмыс істейтін болады. Аяулым Рахмажанова, Дәулет Қошқарбаев, ЕРТС Ақпарат, Екібастұз қаласынан.